Есімі дүние жүзіне танымал жазушы, қазақ әдебиетінің 20-шы ғасырдағы жарық жұлдыздарының бірі драматург Оралхан Бөкей. Ана қуанышы, әңгіме. Есіктен атыла шыққан Жеңіс табалдырықта жатқан ала мойнақтың аяғын басып кетті. Ауырсынып қалған ит жасынан бірге өскен иесіне бір рет қан кете түскеннен басқа шағым айта алмай қала берді. Жеңістің аялдауға мұршасы болған жоқ, жүгірген бойы бұқтырма өзенін жағалап кете берді. Артта ашық қалған есіктен тек ашулы ана сөздері естіліп жатты. «Тоқтай тұр, келерсің, ойбай-ау, 10 жыл бойы табанынан таусылып оқып-оқып алып, енді жұмыс істемейтініне? Жасынан жұмысқа салып қойса, білер едің сонда оқудың не екенін. Жарайды, әкесі жас кезінде оқу-тоқудың не екенін білмеді. Әйтеуір совет үкіметі орнап көз ашылды. Оның есесіне сені оқытып жеткізді емес пе, енді болса істеп жүргенің мынау. Былтыр өзің сияқты ана Есімбайдың баласы мектепті бітірісімен-ақ оқуға кетіп қалды ғой. Тайқақтағанды көрсетемін, әкең келсін деп сөйлеп жүр Жеңістің анасы Қалима. Шынында да Жеңіс әкесін өте сыйлаушы еді. Айтқанынан шықпайтын, бірақ Жеңістің әкесі қытымыр кісі емес, ауыр мінезді, өткір сөзді адам. Жеңістің әкемдей болсам, әкемдей сөйлесем деп арман етуі де осыдан. Бұл қан-талқан болып отырған Қалиманы бір жағынан ашуландырған қызы Әлиманың сөзі болды. Әлима Жеңістің арасына түсіп жүр. Есімбайдың ұлы дейсің, ол оқуға түсе алмай қайтып келгені қайда, қалада жүр ғой сандалып, Жеңіске әкем тіпті де ұрыспайды, әнегіні өзіңнің көзіңше не деп еді? Сен де 40 жылғыны ұмытпайды екенсің деп ашуланып айтқан мен де қызының сөзі оны ойландырып тастады. Оны сезген Әлима батылдана сөйледі. Ұмыта қалдың ба, Жеңіс, ойлан, 1-2 жыл менімен жылқы бақ. Оқу қайда кетер дейсің демеп беді, ал 10 жылдықты бітірген соң мен де 2 жыл жұмыс істеймін. Су жағалап келе жатқан Жеңіс анасының сөзін өзінше салмақтаумен болды. Оның көз алдына бесікке салып тербетіп отырған ана бейнесі келді. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқыттырмай, 17 жыл бойы тәрбиелеген анасының сөздерін қайтып аттап кетпек. «Ай, ана, ай, түсінбейсің ау» деп Жеңіс ауыр күрсініп жар жиегіне отыра кетті. Енді бір сәт оның көз алдына класс жиналысы келді. Өзінің ең бірінші болып туған ауылында қалып жұмыс істеймін деп комсомолдық сенім бергені ана сөзін қалқалай берді. Жұмысқа қаламын деп алып, қалмауым ұят іс. Достарымның оның бер жағында мұғалімдердің алдында масқаралық емес пе? Қой, не де болса жұмысқа қалдым деп ішінен нық түйді. Анам қанша ашуланар дейсің, ендігі райынан қайтып та қалған шығар. Жеңіс анасының түнерері болса да жауары жоғын білетін. Алтайдың ежелгі самал желі жылы баққан өзен бетіне шиыр сияқты ұсақ толқындарды төсеп жатыр. Өзінің туған жерінің көрікті де сұлу табиғатына сүйсіне қызықтап қараумен Жеңіс үйіне қайтты. Тағы да ұрсадау деген сезікті оймен ол есікті ептеп ашып үйге кірді. Бірақ анасының ашуы басылып қалған екен. «Тамағыңды ішпей қайда жүрсің» деп сабырмен қарсы алды анасы. Әкесі де жылқыдан келген екен. Талқыға өзінің енді түсерін білген Жеңіс бір шыны шайда әрең тауысты. Жеңіс жұлдызды жігіт болды. Бағына әкесі үй ішінде болған жағдаймен танысып үлгеріпті. Ол өткір көзін жапқан қалың қабағын кере түсті де баласына. Үй іші болған соң ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды. Оқасы жоқ оның. «Ойың дұрыс, балам, өз еңбегіңнің де дәмін татып көр. Менімен бірге бірер жыл жылқы бақ», деді салмақпен сөйлеп. «Шын ба?» дегендей Жеңіс жаутаңдап әкесіне бір, анасына бір қарады. «Әкең болса қартайып қалды, серік болып бағам десең бақ. Бұл ойыңа мен де қарсы емеспін, түсіндім, кейін сырттан оқуға барарсың». Мұндай сөзді күтпеген Жеңіс қуанғанынан анасын қапсыра құшып сүйе берді, сүйе берді. Жеңіс әкесімен бірге жылқы баққанына дәл бір ай болды. Ол бүгін өте көңілді келе жатыр үйіне. Жүрегі лүпілдеп үйге тез жетуге асық. Оны қуантқан тұңғыш еңбек ақысы еді. Өмірдің дәмін енді ғана татқандай, жас балаша қуанышпен жүгірген бойы үйге енді. Анасының қолына 80 сомды ұстата беріп, «Міне, ана, менің адал еңбегімнің нәтижесі», деді. Анасы Қалима оның күлімдеген жүзіне қарап, «Балам, қайырымен болсын, ер жеткеніңді енді білдірдің, азамат болдың» деп мейірлене ұлының басынан сипады. Осы сәтте ана жүрегінің балаға деген қуанышы шексіз еді. 1961 жыл. Достар, арнамызға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, әдеби арнаның дамуына үлес қоса отыруларыңызды сұраймын. Баршаңызға Алла разы болсын, келесі кездескенше сау болыңыздар.